армысыздар көрірмен, танымал актер Вақтан кикабидзе 15-ші қаңтарда 84 жасында дүние салды марқұм Вақтан кикабидзе жайлы айтуымыздың өзіндік себебі бар ол украина мен қазақстанның досы еді ал кремльдің осы күнгі режимінің қаш шауы болып өтті біз вахтан кикабидземен таныс аралас болған бірер Қазастан азаматының естелігін сіздермен бөлісуді жөн көрдік белгілі ақын Қазастан жазушылар одағы басқармасының хатшысы қасымхан бегманов вахтан кикабидземен жиі хабарласып қал жағдайын сұрап тұрған екен ол кісінің дүние салғаны жайлы естіген ақын қасымхан бегманов қайғырып әлеуметтік желіде жазба қалдырды мұстафа шоқай жолымен экспедициясымен кавказ бағыты бойынша Грузияның Дбилиси, кутаиси батуми қалаларында болған сапарында әйгілі екі грузинмен кезіндегі алып держава ксро ның сыртқы министрі грузия мемлекетінің президенті болған эдуард амвросиевич шеварнадзе грузияның халық тамаша киноактер кинорежиссер Каспой әнші кешегі кеңес одағы бүгінгі тмд елдеріне танымал өнер иесі вахтан константинович кикабидземен кездесіп жақын танысқан едім сол сапарда эдуард шеварнадзе бізді арнайы өз үйінде қабылдап ауқымды сұхбат берген Вақтан кикабидзе Қасымқан бегмановты өте жақсы қабылдаған өзінің үйінде қонақ еткен содан кейін ақын мен актер жиі хабарласып тұрыпты көпке дейін ара тұра хабарласып тұрдық кезінде ресейдің мемлекеттік марапатынан бас тартқанына бүкіл дүние жүзі риза болды сол тұста арнайы хабарласып ризашылығымды айтқанмын дейді ақын әйгілі әртістің әлемнің қай түкпірінде жүрсең де хабарласып тұр деп өз қолтаңбасымен жазған тілегі ақынның жеке архивінде әлі сақтаулы екен осы кездесулермен алынған сұхбат туралы ақынның мұстафа шоқай жолымен атты тарихи деректі сапарнамалық кітабында жазылған Вақтан кикабидзенің қазақ қалқына және қазақтың ұлы перзенті бостандық жолында өмірін сарп еткен мұстафа шоқайға оның өмірмен қызмет жолын зерттеп жүрген қазақ ақынына деген құрметінің қандай болғанын осының өзінен көреміз Актердің қазақстанмен қарым қатынасы тығыз болды 2007-шылы жылы алматыға келгені бар сондағы бір сөзінде мен жартылай қазаққа айналған шығарымын, мұнда жиі жиі келіп тұрамын грузин және қазақ халқы бір біріне өте ұқсас екеуі де қонақжай деп ағынан жарылды айтуына қарағанда сол тұста үйінде қазақтың 11 шапаны ілулі тұрған екен әр келгенде оны қазақы шапан жауып құрметтеп шығарып салу дәстүрге айналған еді осы күні егемен қазақстан басылымында қызмет істейтін танымал журналист талғат батырхан вақтан Кикабидзе мен сонау 1980 жылдардың басынан бері таныс болған екен өзі студент кезінде кикабидзеден сұхбат алған араға уақыт салып 1999 жылы кикабидзе астанаға келіп екай ай болыпты сонда елге концерт берген журналист талғат батырхан арнай барып жолыққан әңгіме құрған және сұхбат алған кейін тбилисиге жол түскенде актермен тағы жолыққан үйі екі қабатты екен іші толған антикварлық заттар көненің көзінде дүниелер кикабидзе сол кезде әзірбайжанның бір фильміне түсіп жатыр екен уақыты тығыз соған қарамастан қазақ достарыма менің есігім әр қашанда ашық деп бізді жылы шыраймен қарсы алды дейді кейін журналист мұнда да кикабидзенің қазақ халқына деген ізет құрметін көреміз кикабидзе қазақ қалқын көп қиыншылықты көрген геноцидті бастан кешірген енді емін еркін дамуға лайық деп қарағаны байқалады Украинанында дәл осындай көзғараспен жақсы көрген сияқты ресей украинаға басып күрес алысымен владимир путинге қарсы талай өткір сөзді қаймықпай айтқан адам украинаның женетін болжап бастыншылардың женілетін айтты ал украиндықтарға жігер төзім және жеңіс кикабидзенің путинмен бұрыннан жұлдызы қарсы 2013 жылы мәскеуде мы едины деген мерекелік концерт өтетін болып оған кикабидзе де шақырылған еді концерттің мақсаты путиннің бағдарламалық тұғырнамасын елген насихатта өкен бірден аңғарған актер концертке қатысудан ашық түрде бастартты. актер сол кездің өзінде ақ кремль саясатының кісіроны ны көксейтінін байқапты елімізге дос болып өткен атақты актердің топырағы торқа болсын